одан кейінгісі дуаул қунут, қунут дұғасы. Уал қунуту маънаху ад-дуа. Жалпы қунут деген сөз араб тілінен аударған кезде араб тіліндегі мағынасы ад-дуа, яғни дұға деген мағынаны білдіреді. Ва хуа айякул, мынадай бір қунут дұғасын оқиды. Аллахумма инна настаинука ва настахдика ва настагфирука ва натубу илейк ва нуъмину бика ва натаваккалу алейк ва нусни алейкал хайра кулла ва нашкурука ва ла накфурук ва нахлау ва натруку ман йафтурук Аллахумма ияка наъбуду ва лака нусалли ва насджуд ва илейка насъа ва нахфид ва нахфид нарджу рахматака ва нахша азабака инна азабакал джиддал куффари джиддал куф джидда бил куффари алмулхак немесе мулхик ва саллаллаху аля ан-наби ва аля алихи ва саллям деп қунут дұғасын оқиды екен. Вал мутам яқрауул қунута кал имам. Ал имамға ұйып тұрушы адам, имам секілді қунут оқиды екен. Имам да сол қунутты оқиды, ал имамға еріп тұрған жамағат та сол қунутты оқиды екен. Ад-дуау баъда дуаил қунут. Қунут дұғасынан кейін, біз жоғарыда айтқан қунут дұғасынан кейін тағы да бір дұғалар қылынатын болса, қылынатын дұғалар жайында. Уайда шара ал имаму фи дуа баъда ма тақаддам. Жалпы имам өзі сондай бір шешім шығаратын болса, қунут дұғасынан кейін қайтадан бір қунут дұғасын оқитын болса, қала абу юсуф рахимаһуллах. Имам абу юсуфтың көзқарасы бойынша ютабиунаһу ва яқрауунаһу маъ. Егер имам сондай бір шешім шығарып, қунут дұғасынан кейін тағы бір дұғаларды оқитын болса, сол имамның несі имамның артынан ереді және имам оқыған дұғаларды еруші адамда оқиды деген көзқарасты айтады. Уақала Мухаммад рахимаһулла, ал имам Мухаммадтың көзқарасы бойынша лай ютабиунаһу валакин юамминун. Жоқ, керісінше ол имаммен ермейді, немесе имам оқып жатқан дұғаны оқымайды, бірақ керісінше әмин әмин деп тұрады. Имам айтып отқан дұғадан кейін әмин әмин, яғни алла қабыл етсін деген сөздерді айтып отырады. Уаддуау хуа хада. Жалпы қунут дұғасынан кейін оқылатын қосымша дұға мына бір дұға. Аллахумма хадина би фадлик фи ман хадайт ва аафина фи ман аафайт ва таваллана фи ман таваллайт ва барик лана фи ма аатайт ва қина я раббана шарра ма қадайт иннака тақди ва ла юқда алейк иннаху ла язиллу ман валайт ва ла иззу ман аадайт табаракта раббана ва таалайт ва саллаллаху аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллим деген дұға. Ва ман лам юхсин ил қунут, ал кімде кім қунут дұғасын білмейтін болса, Аллахумма ғфирли деп үш мәрте айтады. Немесе раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар деп айтады. Немесе я раб деп үш мәрте айтады. Мин ахкамил қунут, қунуттың үкімдері жайындағы тақырып. Біріншісі ва ида қтада биман яқнут фил фаджр қама маъху фи қунутихи сакитан фил азхар ва юрсилу ядайхи фи джанбайхи. Егер де қандай да бір біз айтқан болатынбыз, жалпы ханафи мазабында үтір үтір дегеніміз қунут үтір намазы бұл неден кейін иша намазын оқып болғаннан кейін оқылады. Егер де имамға еруші адам бір имамға ерді, ол имам шафи мазабы бойынша оқиды және қунутты ол таң намазында оқиды, осындай бір ханафи жамағат имам шафи мазабын ұстанатын имамның артында тұрған кезде таң намазда ол қунут, жалпы шафилер қунут оқиды. Қунутты оқыған кезде қама маъху фи қунутихи сакитан, ол қунут оқып жатқан кезде әлгі артында ұйып тұрушы үндемей тұрады фил азхар негізгі көзқарас бойынша, не қолын екі жанына түсіріп тұрады. Ал шафилер болатын болса қолдарын көтеріп дұға қылып қунуттарын оқып тұрған кезде ханафилер қолдарын түсіріп екі жанына қолдарын түсіріп тұрады. Бұл негізгі ханафи мазабындағы көзқарас, яғни фатуасы берілген муфтаби көзқарас болып табылады. Одан кейін уаида наси ал қунута фил витр ва тазаккаруху фил руку ау ар-рафъ минху ла яқнут ва ясжуду лисахву. Егер де жалпы жалғыз оқып жатқан адам болатын болса, немесе имам болып шығып тұрған адам үтір намазында
қынытты оқуға ұмытып кететін болса, және де ол руку кезінде есіне түсетін болса, немесе рукуадан тұрып жатқан кезде есінен түсетін болса, қынут дұғасын оқымайды. Оқымайды, керісінше намаздың соңында сәху сәждесін жасайды. Сәху сәждесін жасайды екен. Өйткені өтірдегі қынут бұл не болып табылады? Вәжіп болып табылады. Вәжіпті білмей тәрк еткен үшін сәху сәждесі жасалынады екен. Одан кейін үшіншісі, уалау қаната бағда рафи расихи мин ар-руку' ля юиду ар-руку'. Егер де қандай да бір адам осындай қынут дұғасын ұмытып кетті, сол рукуға кетіп қалды, рукуадан тұрған кезде қынутты оқыған болса, қайттан рукуын қайталамайды, немесе қайтармайды. Бірақ та намаздың соңында сәху сәждесін жасайды. Лизауалил қунут ан махаллил асли. Негізгі қынуттың асли орнынан жасалмаған себепті соңында сәху сәждесін жасайды. Одан кейін төртіншісі, уалау рака ал имаму қабла фарағи ал-муқтади мин қираати ал-қунут ау қабла шуруи фи ва хафа фаута ар-рукуи табаъ имамаху. Және де қандай да бір адам намазға кешігіп келеді, ал имам болған болса, үшінші ракат қунут барлығын оқып болады, имам рукуға кетіп қалды, жамаатта рукуда. Бірақ кешігіп келуші адам сол намазға кешігіп келіп, егер де қынутты имам рукуадан тұрып кетпегенге дейін оқып үлгереді. Егер де қорқатын болса, рукуадан қалып қоямын деген қорқыныш болатын болса, имамның артынан еріп кетеді, яғни рукуға кіріп кетеді, қынутты оқымай. Одан кейінгісі, уалау тарака имамул қунут. Егер де имам қунут дұғасын ұмытып кеткен немесе тастап кеткен болса, яти бихил мутам ин амканаху мушаракат ал имам фи руку'. Имамның артынан еруші адам қандай да бір, егер мүмкіндік болатын болса, мушарака, яғни бір серіктестік, имамға бір серіктестік жасайды, планшет қан кезде подсказка бере алады. Егер де бұндай жағдай болмайтын болса, таба, яғни имамның артынан еріп кетеді, не қынутты оқымаған күйде еріп кетеді. Одан кейінгісі, уаман адрака лимаму фи руку'и салисати мин ал-витр кана мудрикан лил-қунут фала яти бихи фима субика би. Өтірдің үшінші ракатының рукуында екенін білетін болса, кімде-кім кана мудрикан лил қунут, қунутты білетін болса, фала яти бихи фима субика би, және де ол адам не істемейді, ермейді екен. Одан кейінгісі, жетіншісі, уайтару би жамаати фи рамадан фақат, рамазан айында жамағатпен үтір жасау жасалынады, яғни былайша айтқан кезде рамазаннан бөлек уақыттарда үтір уәжіп намазын жамағатпен оқылмайды екен, тек рамазан айында оқылады. Одан кейінгісі, уасалатуху маал жамаати фи рамадан, және де рамазан айында үтір уәжіп намаз жамағатпен оқылады. Афдол мин адаи мунфаридан ахра лейл. Одан кейін жамағатпен рамазан айында жамағатпен үтір намазын өтеу, бұл жеке оқығаннан көрі абзалырақ, және де түннің ең соңғы бөлігі таң намазға жақын кезде оқыған абзалырақ болып табылады. Фи ихтияри қадихан рахималлаһ тааланың берген фатвасы бойынша және таңдауы бойынша осы рамазан айында жеке оққаннан қарағанда жамағатпен оққан абзал деп айтқан екен. Қала хуа сахих, және де бұл дұрыс пікір болып табылады. Ва саххаха ғайруху хилафа, және де бұл көзқарасты барлық ғұламалар қолдайды, ешқандай хилаф жоқ екен, ешқандай таластар жоқ. Ахиру дауана алхамдулиллахи.